Құрметті үміткер, сізді 2019 жылғы 28 қазан мен 3 қараша аралығында болатын құзыреттерді бағалау кезеңіне өтуіңізбен құттықтаймыз. Құзыреттерді бағалау кезеңі Нұр-Сұлтан қаласы Абай даңғылы 33А мекенжайы бойынша Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясында өтеді. Сізге тіркеуден өту үшін шақыртуда көрсетілген уақыттан кемінде 30 минут бұрын келу қажет. Бірінші топ таңғы сағат 8:00-де, екінші топ түскі сағат 13:00-де. Өзіңізбен бірге жеке куәлігіңіз бен кадрлық бөлім растаған қызмет тізімін алып келуді ұмытпаңыз. Мемлекеттік басқару академиясына келгенде сізге құзыреттерді бағалау үдерісінің қағидалары және тәртібімен танысу керек. Ол туралы біз алдыңғы видеонұсқаларда айтқанбыз. Сіз арнайы бокстарға қабылдаушы жіберуші электрондық құралдарды, оның ішінде ұялы телефондар мен басқа да электрондық жабдықтарды өткізуіңіз қажет. Кіреберісте сізді жауапты тұлғалар қарсы алады. Олар сізді гардеробқа дейін алып барады. Онда сыртқы киімдерді, багаж бен қол сөмкелеріңізді өткізуге болады. Содан кейін сізге екінші қабаттағы үміткерлерді тіркеу орнына өту қажет болады. Бұл жерде сізді құпиялық туралы келісіммен таныстырады. Содан кейін әр үміткерге есімдері мен сәйкестендіру кодтары жазылған бейдждер табысталады. Бұл бейджді бағалаудың барлық кезеңі барысында тағу қажет. Жалпы жиналыс және қысқаша ақпараттық сессиядан кейін құзыреттерді бағалау кезеңін өткізу үшін үміткерлерді 6 стримге немесе топқа бөледі. Құзыреттерді бағалау кезеңі үміткерді құрылымды, кешенді және объективті бағалауға мүмкіндік беретін тапсырмалар жиынтығынан, ойындардан, тестілер мен басқа да бағалау әдістерінен тұратынын естеріңізге саламыз. Құзыреттерді бағалау шамамен 7 сағат уақытты алатынын ұмытпаңыздар. Бағалау кезеңі аяқталғаннан кейін біздің жауапты тұлғалар әр үміткерді есікке дейін шығарып салады. Іріктеу кезеңін өту барысында барынша ашық болыңыз. Құзыреттерді бағалау кезеңінде қарастырылған барлық процедуралар аяқталғаннан кейін сіздің нәтижеңіз 2019 жылғы 20 қарашада жеке кабинетіңізде жарияланатын болады. Сәттілік тілейміз.